Ал Қызылорда облысы жаңа қорған ауданың тұрғындары апатты көп қабатты үйді өмір сүріп жатыр. Қабырғалары бүгін ертең құлауы мүмкін, бірақ баспаналарынан сонда да шыққылары келмейді. Өйткені тастап кетейін десе басқа баратын жері жоқ. Жергілікті билік болса, бұл мәселені шешуге мүлдем болықсыз. Ал ажал аузындағы тұрғындар Құдайға ғана сеніп отырмыз дейді. Бірақ Құдайдың өзі сақтанғанды сақтаймын демей ме? Апат айтып келмейді. Ырысалды Махантаева 3-ші топтағы мүгедек. Ана жүрегі тартып асырап алған 4 баласының екеуі туа бітті науқас. Мүмкіндігі шектеулі әйел өз отбасына қатты алаңдайды. Ұйықтап жатқанда қабырғамыз құлап кетсе, не болмақ деп қорқады. Енді әйтеуір Құдайдың құдіретіне сеніп отырмыз. Қай жақтан келетінін білмейміз. Осы Құдайдың осынсына көніп отырмыз. Алғашында мұнда кен орнының жұмысшылары тұрған. Кәсіпорын жұмысын тоқтатқаннан кейін біразы басқа жерге көшіп кетеді. Ал 60-қа жуық отбасы осында тұрақтап қалады. Бүгінде апатты үйдің жартысы бос қаңырап тұр. Жауын шашынды күндері тіпті қиын дейді жұрт. Тесік шатырдан су сорғалап, үй ішін ластайды. Баспананы үй деп айту да қиын. Халық отынмен көмір жағып күн көреді. Көмір тасимыз, су тасимыз, от жағамыз. Ол екінің бірінде балдарымыз тұншығып өліп қала ма дейміз. Мәселелерін айтып шенеуніктерге жүгінген тұрғындардың табаны тозған. Қайсысына барса да тек уәде беріп шығарып салатын көрінеді. Жуырда билік басындағылар оларды ауылдағы туберкулез санаториіне көшіңдер деп ұсыныс жасапты. Бірақ жұртшылық қауіпті дертті жұқтырып аламыз ба деп алаңдайды. Ақжағалылар болса апатты үйді 2016 жылы жөндеуден өткіземіз деп отыр. Модернизация жасқызамыз ба деп отыр. Басқа енді сулары нелерін қазір қолдан келгенше қосып нетіп жатыр енді. Ақ жағалылардың апатты баспананы тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасы бойынша жөндейміз дегені таңғалдырады дейді халық. Жаңа қорғандықтар бізге басқа үй керек, әйтпесе үйінділер астында қалып қоюымыз мүмкін деп ашынады. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.